Елдіктің жеті тұғыры дәл осындай атаумен жарық көрген елбасы мақаласын зиялылар жоғары бағалауда. Оны әрмен қарай насихаттау жұмыстары да жүйелі жүруде. Соның бірі колледж білімгерлері мен ұстаздарына жүргізілді. Онда ашық пікір алмасты, ортақ ой талқыға салынды. Жиыннан әріптесім Диана Орынбасар жалғайды. Мемлекетімізді қадірлеп, көзінің қарашығындай қорғау әркімге де міндет. Осы орайда елбасы тәуелсіздіктің негізгі жеті тұғырын тайға таңба басқандай анық көрсетіп берді. Кейінгі буын өкілдері оның болашаққа бағдар боларына да сенімді. Қазақстан дүниежүзіне белгілі ел болды, тәуелсіз ел болды. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бегінің арқасында шынымен де Қазақстан аз ғана уақыттың ішінде сол кезде осы 15 одақтас республикасында алдыңғы өскелең елді болып Қазақстан қалыптасты. Алда үлкен мереке келіп жатыр, Қазақстан республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығы. Еліміздің осы үлкен тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. Жастардың айтуынша елбасы мемлекеттің тұтастығын сақтап, алға дамыту жолында өзінің теңдесі реформатор екенін көрсетті. Ата бабамыз аманаттаған тәуелсіздікті тұғырлы ету біздің қолымызда. Сондықтан мемлекетіміздің жеті тұғыры тұжырымдамасы еліміздің ертеңі жас ұрпақ үшін ерекше маңызды әрі мәртебелі дейді. Біз бұл кездесуде елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың елдіктің жеті тұғыры атты қағидасымен толық таныстық. Және де ол туралы көптеген мағлұматтар алдық. Яғни келіп отқан қонағымыздан өзімізге керекті бір қасиеттерді бойымызға сіңірдік десек болады. Және де мен студентпін, яғни алдағы уақытта елімізге осы жеті қағиданы пайдалана отырып, үлесімді қосамын деген үміттемін. Шараға қатысқан барлық ұстаздар мен білімгерлер мақаланы кеңінен түсіндірген спикерге алғысын білдіріп, пікір алмасты. Сондай-ақ жеті тұғырды насихаттау әрмен қарайда жалғасатын болады. Диана Орынбасар, Ғалымжан Есенбаев, Жамбыл Ньюс.